Шымкент жастар құрамасы. Байқадық. Керемет байқаттың ғой кәдімгідей. Осынша көрерменнің көзін бақырайт панограмма айтып отырсың сен. Ақтық мәре, бүгін ойынға біз тас түйін дайынбыз. Наған қайсыңе финал деп айтқан? Сендердің істеп жүргендерің ба? Бұл ширек финал. Мынау сенің командаластарың. Мынау костюм, мынау шолпан. Түсінікті ма? Кеш жарық ұлттық арнаның көрермендері! Балалық шаққа саяхат. Керемет тақырып. Шіркін, біздің балалық шақ қандай еді? Еске алып көрейікші. Ой бай, арамыздағы 97-ге келген зейнеткер сөйледі. Әжемізді құрметтейік. Айналайын, сен өзің баласың қалып, өсір бұса бір жөнді. Бесіктен белің шықпаған сен, ақылтысың шықпаған, телефоның тарифтен шықпаған, тәтең тұрмысқа шықпаған, мамаң зейнетке шықпаған кәдімгі. Тоқтатшы. Не айтып кеттім мен кәдімгі? Балалық шақтан керемет. Керемет. Еске алайық. Сөйтікті бірден үйшігі шығынек. Ойнайық. Мен әкесі боламын. Сен әкесі боласың. Онда мен анасы боламын. Сен анасы боласың. Ал мен ше? Сен жүзсенге таққың келе ма? Я. Онда мына жерің бітті қассай. Шыға ма? Шығады. Уайымдама. Тағай, өсер анасы бола ма? Я. Онда мен әкесі болмаймын. Боласың. Болмаймын әкесі? Боласың. Болмаймын. Болмайсың ба? Болмаймын. Нұрдос, ғалыммен шығасың ба? Шығам. Сен ше? Мен қатты өбелесетін кроссовкам үйде қалып кеткен. Достар, бәріміздің басымыздан осындай қызық жағдайлар өтті ғой, десе де балалық шақ ол кішкентай бір аңыз. Не дейсің? Аңыз. Онда бізде де аңыз. Ертеде күндердің екінші күн екен. Қозыкөрпеш, Баян сұлу танитын Сәкен Сейфуллин. Сәкен Сейфуллинмен сәл жүрсеңіз республика даңғылымен қиылысады. Осы республиканың бойында Олимп деген букмекерлік кеңсе бар. Қозы осы жерге кіріп, Бавария финалға шығады деп 5 мың теңге тігеді. Сөйтіп, жақсылап қадалған қозы Реалға шынайы бақыт тілеп сыртқа шығады. Сыртқа шығып, қолына бір сусыны мен самсасын алып, жастар сарайына кіріп береді. Қаздар алқасына кеп жайғасады. Қалайсың, Нұрмахан? Сахнаға қарайды. Сахнада Шымкент жастар құрамасы. Достар, аңыз енді басталатын сияқты. Осы бір аңызды әдетке айналдырған Шымкент жастар құрамасы ұлттық арнада. Құрметті достар, жалғастырамыз. Көрейік, өте қорқынышты фильм біздің нұсқада. Бұл жер өте қауіпті. Бірақ біз қалай болса да Сэмді табуымыз керек. Сэм. Хей. Сэм. Сэм. 8. Ол ағасының аты. 8 ағасы, ай. Девид туған ағасы. Жарайды, қоя беріңдерші. Сэм. Тоқташы. Сен жайдармандасың. Сэм деп еркелетпе қазақша атын айт кәдімгі, қазақша. Жетібай. Жетібай. Ойбай. Қайдасың? Қасыңдамын, алтыным, сені сағын. Кешіңдерші. Кешіңдерші. Құрғаймын тұрған жеріне. Адамның зәре құтын қашырып, наны қорқышы қосының өзің қорқышы. Бұл жер өте қорқынышты. Қорқыт. Бұл жерден ешкім тірі шықпаған. Қорқыта бер. Тірі шыққан күнде де. Қорқыта бер. Осы сәт пайдаланып нағызды құшақтап алайық. Беташарға мата келмеген ғой. Сәрсенгүл қызын бермей қойды өкпіліп. Сәрсенгүл, не айтып отырсың? Егер осы үңгірден тірі шықсақ, шолпан, мен саған уәде беремін. Мен саған тұрмысқа шығамын. Әй! Үйленем.
Эй! Сенің әкпеңмен ажырасам? Ажырасасың ба? Ойнамаймын онда. Бар, ойнамасаң ойынбақ. Сәрсенгүлдің ойынбақ. Сол құбыжықпен өзім сөйлесем. Сөйлес. Қаш, өзім сөйлесейін. Эй, құбыжық, көтере ғане басыңды қалай бұның? Өттемес пе біздің жеті байсыз талай күнің? Кім айтты саған? Но сөз түсінбейді но. Көрек, дәл осы қорқынышты фильм, бірақ өзбекше нұсқада. Сәм, Сәм әке, қатта сіз әке көрінмейсіз. Үйге аш қайым келмейіп сізлер үшін де еріп сізлер әлемі Гүлістанлар. Қаммаға бітті бақары гүлінің, сен нәр яққа тұрсемнің аялы. Сен нима қып яғарашып тұрыпсаң, көзің бақырайған, шақырайғанларының, көзің құрсын сенің томың кеткен қаммаларың томың жай-жай әлем Бахаристан. Суш, сені алып кеткен көзгенен білен өзім гәпіләшәң. Гәпіләш. Нәр яққа тұр сен. Әй, гүзәл, сөзларың әсәл, сенсіз менге өлім әбзәл. Қашларың кәмон, бақтымға боламон, білсәң хиджрон, өлімден ямон. Но, өзіңше түсінбейді, но. Достар, жаз, жайлау, қатарласа орналасқан киіз үйлер. Достар, мұның барлығы Бердібек Соқпақбаевтың балалық шаққа саяхат атты повесі осылай басталып, қазақ елінің балалық шағына саяхат жасайды. Егер сіздер керемет балалық шақтарыңызды, естеріңізді қалсын десеңіздер, онда Шымкентке келіңіздер. Сіздермен бірге болған Шымкент жастар құрамасы, тек қана шымкенттіктер.